көбінесе өндірістің айналасында жүргеннен кейін кейбір тақырыптарды ашып айтқыңыз келеді. Сол сияқты көп адам шуруп сұрайды, бізден шеге өндірістерін сұрайды. Сол саланың майын ішіп, жілігін шаққан, және соңында өздеріңіз не істеп отырсыздар? Қытайдан алып келіп отырсыздар, иә. Сол өндіріс қалай басталды, және ашам деген адамның бір мауқын басып, осындай сума керек, немесе ол сумасыз ашылмайды, бірнеше линия керек дедіңіз ғой. Соны бастан бастап кішігірім айтып берсеңіз. Бұл енді оңай емес шығаруда, өйткені мына жерде қазір бізден андай система құрылған жоқ қой, барлық сырттан қамтамасыз ете алмайсыз, бәрін бастан құру керек болады. Ол үшін оның сиросын созу, сосын оны ысыту, сосын оның қалыбын шығарып, сосын шуруппен қайтадан ұрып, шурупқа келтіріп, оны қайтадан апарып қыздыру бар ғой, соның бәріне кем дегенде бір $700 миллион керек. $1 миллион? Иә. Ана адамдаршы видеодан көріп алады ғой, сақылдап шығарып жатыр ғой. Тек қана бір түрін ғана шығарып жатыр ғой. Мысалы, шуруптың бар ғой. Мысалы, мынандай шуруптың несін резбасы жоғын бір шығарады. Одан кейін ол барады, резба шығаратынға бар салады. Оның резба салады, сосын оның артын ұрады деген сияқты. Ол созады оны. Басында шикізаттан созып алады. Бәрін дайындап созып береді. Сосын оны апарып кішкентай ұрып шығарады ғой. Короче, мына шуруп шығу үшін бар, кем дегенде 7-8 линия керек қой. 7-8 линия. Оның басынымызды. Көрдіңіздер ме, ғайыптан ғажайып болмайды, және бұл салаға қатты қызығудың керегі жоқ. Және қанша жыл істедіңіздер, қанша ақша салдыңыздар, және қанша уақыттан шығып кеттіңіздер бұл саладан? Біз бір 4 жылда істедік. 4 жыл? Қай жерде? Қаскеленде болды. Қаскеленде? Иә, Қаскеленде заводы болды. Негізі көп адамдар біледі, бізде сол жақта завод болғанын. Бірақ ар жағынан сапа дұрыс болмады, өйткені мына жақта Қазақстанда бар ғой, шикізат шықпайды. Оны Россиядан әкелдік қой. Россияның сиросы да дұрыс емес. Ал Қытайдан әкелген тиімсіз ол. Сол үшін Қытайдан дайын өнім әкелгенін біраз тиімдірек. Мына жақтан бір дүниесін тапсаң, екіншісін таппайсың. Таппайсыз. Үшіншісін тапсаң, төртіншісін. Сол қалыптың өзі, иә, бір 1000, мысалы бір 10 000 шурупынан шығарды дейсіз ғой. Сосын кейін ол қалып бітеді деген сөз. Одан кейін сізге мына жақта қалып беретін адам жоқ, соны Қытайдан алдыртуыңыз керексіз. Ол да бір әуре дүние да. Сондай. Шамамен 4 жыл істедіңіздер, 4 жылда пайда таптыңыздар ма? Тапқан жоқ, біз зиянға кірдік, сосын кейін амал жоқ, сосын жаптық қой, банкротқа кеттік қой. Шамамен қанша ақша жұмсадыңыздар 4 жылдың ішінде? Біраз кетіп қалды, бір $7-8 мың кетіп қалды ғой. 7-8 мың. Міне, құрметті көрермендер, 3 миллион, 2 миллион, 1,5 миллионға шуруптың станогын алып, оны шығарып, байып кетеді деген өте жаңсақ пікір, және сол саланың маманы. Міне, қазір шамамен мына жерде қанша вагон или фура тұр сіздер? Бұл жерде жоқ дегенде бір 40-50 контейнер тауар бар. 40-50 контейнер. Бәрі Қытайдан келіп отыр. Иә. Тиімсіз елімізде шығарған, яғни бұның ішіне шеге де кіреді ғой. Шеге де сол сияқты ғой. Шеге бұнаған қарағанда біраз оңайырақ, бірақ қазір Қазақстанда шеге шығаратын өте көп қой. Пайдасы жоқ деп ойлаймын. Пайдасы қатты емес. Одан кейін біздің шығарғанымыз Россиянікіне жетпейді. Сапасы дейсіз ғой. Иә, сапасы жетпейді. Тақырып толық ашылмаса да біраз түсіндіңіздер деп ойлаймын. Енді осы салада өзін бақсынап көргісі келіп отырған адамдарға не деп айтасыз? Біраз қиындау ол бақсынау деген. Негізі кірмей қойған дұрыс, кірсе де енді бір көп ақшасы болып қайда жұмсарын білмей отырғандар сынақ көрем, Қазақстан үлесін қосамын десе көрсе болады да енді. Бірақ қиындау. Енді бір шатасып, бір дұрыс емес жерді басып, ол жерден шатаспайынша адам өспейді ғой. Сондықтан кіріп көр дейсіз ғой, бірақ пайда табу енді $1 миллион таба алмайды деп отырсыз ғой пайда. $1 миллион салғанның өзінде де таппай қалуыңыз мүмкін оны. Таппай қалуы мүмкін. Мысалы, Қытайда болса, барлығы систематик қалыптасқанда, мысалы, керек нәрсені табасың. Иә, темірді өздері шығарады сироны. Сосын оны созатын басқа бір компания. Сосын оны дайындап беретін басқа компания. Сосын оны бояйтын басқа компания, мысалы, басқа завод. Бәрі бір заводтан шықпайды. Шыққанның өзінде де ол өте үлкен завод болу, ол да күніне мысалы 150 тонна, 300 тонна күніне шығару керек та. Сол кезде бар пайда табу үшін. Сіздерде шамамен қазір Қазақстанда қанша бәсекелес бар? Бізде жетеді 7-8 бәсекелес бар. Жаңағы өндіріс тоқтаттық дедіңіздер ғой. Содан кейін станоктар не болды? Станоктарын сол темір бағасында сатып бітірдік. Бұл жерде 2 станок тұр. Былтыр түсіріп едік қой. Содан қалған станоктар дейсіз ғой? Иә. Одан новый станоктар ғой. Оны сол Қытайға қайта жіберсе, Қытай өздері қабылдамайды екен. Шынымен тұр пока. Құрметті достар, міне осылай шуруп басқа да салаларды мен пайдасы жоқ, жоламай қойыңыз, кірмей қойыңыз, кәсіп оңай емес деп айтатыным міне осыдан кейін айтамын ғой енді. Және Қазақстанда нөмір 1 болмаса да сол нөмір 1 жоғарғы деңгейде
шурупты алып келіп отырған кісілер міне бұндай кісілермен жұмыс істеу үшін біздің жабық телеграм группаға кірсеңіз болады. Мен нөмірді қалдырып кетемін, тікелей шықсаңыздар кім жауап береді оған? Мен өзім жауап беремін. Өзім жауап береміз, иә. Жақсы, іске сәт, рахмет. Рахмет сізге де, Алла разы болсын.